Бір шаңырақ астында тұрып, ата-анасының діни көзқарасына орай бірге асауқат ішпейтін жастардың бұл әрекеті қаншалықты дұрыс? Жынды болса, ата-анасын байлап баққан қазақтың ұрпағы едік қой. Алла Тағала Құранда Аллаға құлшылық етіңдер және ата-анаға жақсы қарым-қатынас жасаңдар деп бұйырады. Ата-ананың разылығын табудың түбінде Алланың разылығын табу меңзеліп жатыр. Алланың разылығына жеткен адам жәннаттық болады. Алланың разылығына жету ата-ана арқылы болады да. Оның ішінде анаға көп көңіл бөлу, құрмет көрсету, қызмет ету арқылы адам жәннатқа кіре алады. Пайғамбар алейхиссалату вассалям кезінде де сахабаларға үйрететін еді. Ата-анаң тіпті басқа дін өкілі болса да, оны құрметтеуің керек деп. Бұдан кеп шығады. Біздің қазір қоғамда белең алып жатқан бір келеңсіз жағдайлар, ата-анасы өзінің пікірімен санаспаған жатағында жүрген жігіттер, немесе жастар кәпір санап жатады. Неге дейсің, ол қазақ тұлғалы мұсылман, әлімсақтан бері мұсылман ғой дейсің, ол намаз оқымайды. Яғни ораза тұтпайды деген уәждерін айтады да. Ахлі сүнна уәл жамаа, мынау сүнниттердің дәстүрлі ұстанымында өзін мұсылман санайтын, бірақ әлі намазға жылуға, басын сәжеге қоюға, мойны жар бермей жүрген адамды кәпір санауға болмайды. Бұл жалпы ғұламалардың келіскен пікірі. Ондай адамға тек дұға қылу керек, әсіресе ата-анаға. Қызмет көрсету арқылы, Алладан сұрау арқылы, жылы жұмсақ сөздер айту арқылы ата-ананы ренжітпеу шариғатта талап етіледі. Кейбір отбасыларында жаңағы діни ағымға кетіп қалған балам намаз оқыды, ораза тұтып жүр, жатағымдардан жат қылықтардан сақтанатын болды, арақ ішпейтін болды, есірткіге жоламайтын болды деп қуанған ата-ана кейіннен жаңағы балалары жатағымға кіріп кетіп, кейін өзінің дастарханынан тамақ ішпейтін жағдайларға жетіп жатады. Бұл да неден жатағымның жаңағы жат идеологиядан. Ата-анаң сенің жаңағы намаз оқымаса ол кәпір, демек онымен бірге тұруға болмайды деп оларды өз неден отбасына бөліп алып, өз айтқан сөздерін жүргізу үшін шығарылған идеология. Бұндай жаңағы әрекеттер исламға жат. Сондықтан исламда, қазақта да жаңағы дәстүрлі сөз бар, қазақта да жаңағы салмақты мақал бар. Ата-анаң жынды болса да байлап бақ деген. Бұл да жаңағы пайғамбар алейхиссалату вассалям хадисінде келгендей, ата-анаңның сенен сенімі, тіпті діні бөлек болса да, сен оған дұрыс қарым-қатынас жасауың керек, оны құрметтеуің керек, сыйлауың керек.